Кеңес Юсуп «Періште мен пері» әңгімесі. Осыдан біраз бұрын мен жұмысқа қатынайтын автобустардың бірінде жаңа кондуктор пайда болды. Бетінен нұры төгіліп тұр дейтін уылжыған жасөспірім қыз кіріп шығып жатқан жолаушыларға жайдары мінезбен ілтипатты, ықыласты қызмет көрсетіп бәйек. Диктордың дауысындай сыңғырлаған үнімен аялдамаларды хабарлайды. Билет таратудың әредігінде қолындағы кітапшаға үңіледі. Сірә өзі ұнататын бір ақынның өлеңдер жинағы болса керек. «Бақытты билет алдыңыз ба?» деп сұрайды әредігінде кейбір жолаушылардан. «Бағанадан санап келемін. Бір орамда неше бақытты билет бар екен?» Оның осы ақжарқын күйін келесі аялдамадан мінген бір жуан әйел бұзды. Көңіл қошы келіспей қалған кісі болса керек. Кіре кондукторға соқтықты. «Қашан дұрыс жүретін боласыңдар осы? 1 сағат тосып сарғайдым». «Біз кесте бойынша келе жатырмыз» деп қыз абыржыған жүзбен сыпайы жауап қатты. «Білем сендердің кестелеріңді. Өз шаруаларыңа бұрылып кеткен шығарсыңдар. Әйтпесе қайда жүрсіңдер?» Әйел екіленіп кетті. «Тамақпен сөзінен қолдарың босамайды. Әбден құтырып алғансыңдар». Осы кезде автобустың орта тұсынан бір жуан дауыс гүж ете түсті. «Ей, кондуктор, аялдаманы неге хабарламайсың? Ай қарап тұрсың ба?» «Мына кісімен сөзге айналып» деп қыз қызарақтап күмілжіді. «Жұмыс уақытында сыпылдап, сен сол үшін ақша аласың. Наныңды дұрыс табу керек». Автобус кезекті аялдамадан қозғала берген сәтте алдыңғы жақтан зілді дауыс шықты. «Ей, кондуктор, сен өз немене ұйықтап тұрсың ба? Жұрт түсіп болмай неге отправление бересің? Сіз ана бикешмен сөйлесіп тұрғанға түспейтін шығар десем?» Қыз байғұс жыларманға тақап кнопканы басты. «Көзді ашып қарау керек. Сен үшін қанша жер салпақтап жүретін болдым», деді анау небәрі 10-15 метр жүріп барып тоқтаған автобустан түсіп жатып. Кондуктор қыздың көрген хикметі мұнымен де таусылған жоқ. Мен межелі жеріме жеткенше тағы біраз ескертулер естіді. Бір жұмадан кейін автобусқа отырғанда әлгі кондуктор қызға тағы ұшырастым. Бұрынғы әдемі қалпы. Дегенмен әлдеқандай бір өзгерістің бары аңғарылады. Бұрынғы сәбилік сүйкімділік жоқ. Ересек жанның салқын сұлу кейпі. Бұл жолы да біраз оқиғаның куәсі болдым. «Автобустар сирек жүретін болған ба? Біраз тосып қалдық-ау», деді келесі аялдамада автобусқа отырған көзілдірікті кексе кісі қоңыр дауыспен. «Оны маған несін айтып тұрсың? Бардағы автобусың бастығым айт». Қыз шап ете қалды. «Келесі аялдама қайсы? Айтыңызшы», деді бір жас қыз терезеге үңіліп. «Кереңмісің? Әлгінде ғана айттым ғой. Менің өңешім біреу. Айта-айта даусың қарлықты. Құлағымен тыңдау керек еді». Кондуктор қыздың көрікті жүзі қуқыл тартты. «Кондуктор, сәл аялдаңызшы, әлі түсіп болғамыз жоқ». Алдыңғы жақтан абдыраған дауыс шықты. «Әлдеқашан дайындалып тұрмайсың ба?» Былшиып отырды. Кондуктор қыз оны да біраз жерге апарып тастады. Келесіде кондуктор қапелімде зейнеткер билетін таба алмай қалған ақ қалпақты егде адамды желкелеп түсірмекте болды. Түсіп бара жатып, мен кондуктор қыздың айнаға ұрлана қарап тұрғанын көрдім. Кітапты айна ауыстырған екен. Сұлу қалпын сақтағанмен жүзінен сүйкімінің кетіп қалғанын аңғармайтын сияқты. Айна сезімсіз ғой. Мінездің өзгеруі өңімізді де өзгертетін аңдатпайды-ау бұл шіркін. Өзі бір жап-жас болып дөрекі неме екен, деді бір бейбі түсіп бара жатып. «Әй, біз де дөрекі болмасына қоймаймыз ғой». Мен мең-зең қалпында басымды изедім. Бір аптаның ішінде періштені пері етіп жіберген өзіміздің көнтері сезімсіздігіміз жайлы ойладым. Оқыған Роза Бекежанқызы.